Қандығол қылмыскердің қолынан зардап шеккен жеті адам қазір Алматы ауруханаларында жатыр. Реанимация бөлімдеріне қарулы күзет қойылған. Науқастардың туысқандарына психологтар мен дәрігерлер көмек көрсетіп жүр. Ал тұрғындар өздері келіп қан тапсырып зардап шеккендердің тезірек сауығуына тілектес екендіктерін білдіріп жатыр. Жансақтау бөлімінде жатқан тағы бір тәртіп сақшысы қаза болды. Оған кеше атыс кезінде бірнеше жеріне оқ тиген еді. Қазір дәрігерлердің айтуынша тағы екі адамның жағдайы ауыр, қалғаны бір қалыпты. Жағдай өте ауыр болған, өлу себебі алған травмасына байланысты, көптеген оқпен жарақат алған туған туысқандарына көңіл айтамыз. Атыс кезінде зардап шеккендерді қала жұртшылығы да қолдауда. Олар кеше түнгі бірге дейін шаһардағы қан тапсыру орталығына келіп, ауруханадағы азаматтарға қажет болар деген тілекпен көмек қолын созуды азаматтық борышымыз деп ұйғарған. Тек бір жарым тәулік ішінде донорлардан 100 литрден астам қан жиналды. Қанмен қамтамасыз ету кезінде ешқандай сұрақтар туындалған жоқ. Бәрі 100% керек дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілді. Осы қан орталығына кеше 18 шілдеде 221 донор келіп қан тапсырды. Ол шамам атқанда, литрім атқанда 50 литрдей. Бүгінгі азаннан сағат 2-ге шейін келген донорлардың саны 219. Қан орталығына келгендер науқастардың жағдайынан хабардар. Алматылықтар зардап шеккендердің тезірек сауығуына тілектес. Кешегі жағдайға байланысты өз еркімен қан тапсыруға ұйғардың. Қаза тапқан отбасыларына қайғыра көңіл айтамыз. Ауырып жатқан кісілерге тез жазылуға ниеттеміз. Мекемелерде қан мен дәрі-дәрмек жеткілікті. Науқастарға Республикалық қауіпсіздік комитеті госпиталінің мамандары мен қаладағы ең мықты дәрігерлер көмек көрсетуде. Гаухар Омарбек, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматы.